Келесі көретіндеріңіз, қаладағы көшелерде коммуналдық жүйелердің құдықтары жүздеп саналады. Кейбірінің беттері ашық, қоқыс толы, су басып қалғандарын да көз көрді. Олар ойын баласымен жаяу жүргіншілер жазатайым құлап кетеме деген қауіптің жетегінде. Осы орайда біздің арна жергілікті жұрттың жанайқайына үн қосты, журналистік зерттеу жасап көрді. Осыған жауапты мекемелердің бұл олқылықты қашан толтыратынын сұрап білді. Коммуналдық жүйе құдықтарының біразының бет ашық жатыр аяғаттам жерге баруға ерінгендер үшін қалдықтарын тастауға таптырмайтын ор бұл қоқыс толы су басып қалғандарында көз көрді. Біраз жерлерде осындай машиналар басып кетіп, сынып, төбесіне жайын қойылған шоян құдықшаларымыздың беттері ұрланып, түрлі жағдайлар болып жатқылар. Арнайы тобымыз жұмыс істейді. Мына екі жаңа айтқан 1,5-2 ай көлемінде қойылды мына құдықшамыз. Вот сол кезде жабылған. Одан кейін мына қазір көріп тұрсыздар, ашық. Демек, бұл тағы ұрланған жағдай. Енді қазір ұрланғаннан хабарларыңыз бар ма? Жоқ, оны мен қазір сізге дәл айта алмаймын. Сондықтан мына бүгін қазір жаңа өзіңіз көрдіңіз, автокөлігіміз арнайы құдықшалармен тағы қазір трассаға шығып, талай жерді қала бойынша аралап келе жатқан жағдайы бар. Ертең Құда қаласа осы уақытта келсек, уже жабылып тұрады мынау. Мынау жұма базардың маңындағы құдықша Түркістан су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнына қарайды. Ашық жатқалы қашан біреу құлағанда ғана қалыпқа келтіріле. Бірінші мөлтек ауданының тұрғыны Бақтияр Рыстаев осылай дейді. Өздеріңіз көріп отқандай, мына әр қауыстың беттері ашық тұр. Бұны қалай айтсам болады, біреу болмаса біреу түсіп кетуі мүмкін. Әсіресе жас балдар, мектептен келе жатқан оқушылар көп. Осыларға осыған бір шара қолдансаңыздар или қарастырсаңыздар, басқа не деймін, машина да түсіп кетеді бұл жерден. Мына қонақ үйдің жанындағы қақпа ұрланғанына біраз болған құдықша жабылыпты. Оның өзі жаяу жүргіншілер көңілін көншітпей отыр. Күнде біз мектепте өтеміз, әрі бері өтеміз, мектептен үйге кешті қайтамыз. Бір кездер осы неге канализацияда қағылып кеткен, түсіп кеткен күзіндерімізде болған енді ашық тұрған біраз күннен бері. Енді жауапты соның өзінде тегіз емес, сынық бетондар. Енді осының жолын бетімен тегістеп жапса болмай ма? Ерубаев пен Искабеков көшелерінің қиылысындағы мына құдық Қазақтелеком акционерлік қоғамына тиесілі. Көше аралап жүріп, мынаны өзгелерін де көз көрді. Жауапты мекеме ашық екенінен хабардар, алайда аяманат отырып келді. 52 құдықшаның бетін өз қолымыз, өз немізбен жапқанбыз, күштерімізбен. Себебі бізде орталықтан келеді материалдың барлығы. Цемент аламыз, қақпақшалары бар. Негізінде 900-ге жуық кабель құдықтары болса, солардың барлығын дер кезінде қарап отырамыз. Дегенмен мынау ұрлығы деген нәрсе тоқтамай жатыр. Бір шойын қақпақ 8060 теңге тұрады екен. Түркістан су шаруашылығына 1035 құдықша қарайды. Солардың 582-сі бетонға ауыстырылыпты. Себебін сала мамандары сұғанақ қолдылардың артып кетуімен түсіндіреді. Көбінше жас балдарымыз сындырып, ұрлап, мына темір қабылдайтын жерлерімізге апарып өткізетін жағдай өте көп. Біз өз тарапымыздан ішкі істер басқармасына да әр енді мен 90 сайын демесем де жарты жылда 2-3 қат түсіріп тұрамыз. Осында жағдай болып жатыр, соған шара көруіміз керек, соған көмек беріңіздер деген ұсыныстарымыз түсіп жатыр. Бірақ нәтиже пока оған өтінішке қарай пока нәтиже болып жатқан жоқ. Қалай ұрланса солай ұрланып жатыр. Сол биыл тексеру барысында 2 құдықшаның ұрланғаны анықталды. Ол бойынша біз тиісті мекемеге, ішкі істер бөліміне бердік. Қазірше нәтижесі айтылған жоқ, бізге ол тексеру жұмыстары жүріп жатқан болу керек. Бір қызығы, қажетті қаржы қаралмаса жаба алмаймыз деп ақталғандар түсірілім жасалып біткен күннің ертеңіне құдықшаларын жанталаса бітей бастады. Бір күннің ішінде қақпақ қайдан табылыпты деген ойға қаласың. Құда қаласа мынау Төле би көшесіндегі бүгін бітіріп жатыр жігіттер. Ал жаңа қалған Саттай Ербаев көшесіндегі кешке дейін оны балдар жауып бітіреді. Көрем десеңіздер ертең көріп шығуға болады. Өз күшімізбенен орталық су қоймасында балдарымыз құдықшаларың бетіні бетоннан құйып, осын қойып жатқан жағдайымыз бар. Жаңа өздеріңіз көргенде бір шамасын көрсеттік. Енді мына қазір бұл тұрған жеріміз Мүлкібаев көшесінің бойындағы құдықшамыз. Оны КамАЗ езіп, астынан аварийный жағдай болып, суларымыз ағып,
Сон балдарымыз ретке келтіріп, мына құдықшан бет қойылған. Қай уақытта келтірдіңіз? Бұны где-то бір жарма екі ай шамасында ретке келтірілген жағдай бұл. Енді қазір түс қайта уже балдар трассаға шығып, жаңағы айтқан құдықшаларымыздың беттерін жабуға дайындалып келеатыр. Төле би көшесінде жаңа төртеу деп айтып кеттіңіз, оны барып кеше біз тексергенбіз. Бетіне жауып қойған үлкен жаңағы темір бетондармен жауып қойғанбыз, адамдар түсіп кетпесін, басқа машиналар түспесін деп. Соларды сүріп тастап, жол салып жатыр. Ашық қалғанның бәрін бүгін таңертеңнен бері балдар жұмыс істеп жатыр. Оның бәрін қалпына келтіруде. Жекеменшік кәріз құдықшаларды осылардың кебін киіп отыр. Бірлеке өне бардық жабамыз деген құрғақ уәдемен шығарып салды. Алына Ерубаев көшесіндегі көлік жуу орнының жанындағы кәріз құдығының иесін шам жағып іздесек те таппадық. Қалай болғанда да мұндай орлардың ашық жатуы иесінің жауапсыздығын көрсетеді, әрі өз ісіне салғырт салақтығын айғақтайды. Айта кетерлігі, біздің көзбен көріп түптеп түгендегеніміз қалыпқа келтірілді дегенмен, қараусыз жатқандары қаншама екені көрген көзбен жауапты мекеме мамандарына ғана аян. Алия Ортаева, Антон Лещенко, Ран Түркістан.